Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өзісінің шеберлері еңбек ететін өндіріспен кәсіпорындар саны көбеюде. Бұл еңбек жай сөзбен емес, іспен айқындалып жүр. Жоғары біліктілік, лайықты табыс, күн сайын, жыл сайын, ал еңбегілі қалай бой көтеріп келеді. Метал жонушы әрі фрезершімін, яғни мен метал жону және фрезер білігінде де жұмыс істей беремін. Кез келген метал жону және фрезерлік жұмыстарды атқарамыз. Яғни фрезер және метал жону біліктерінде пойыздың тежегішіне арналған бөлшектерді жасаймыз. Менде бір кездері метал жону білдегінде жұмыс істеген болатынмын. Содан кейін фрезер білдегіне ауыстым. Сонымен қатар металды тегістеу құралында да жұмыс істедім. Яғни барлық білдектің тілін білемін. Біз, ну, станки знаем. Біз тежегіш қалыбының ұстағыш фрезерден өткіземіз. Ол жерде ұстағыштың базасын жасаймыз. Тежегіштің астына қажетті бұрышты белгіленгеннен кейін барлық бөлшектер дұрыс бекітілу үшін ұстағыштың базасы жасалынады. Села ровно и все. Үзіксіз құю цехынан келген металдың кейбір тұстары майысқан күйінде жеткізіледі. Біз соларды түзулеп ретке келтіреміз. Мынау әзірге өңделмеген материал. Мен осы бөлшекке қатысты база жасадым. Барлығын тегістеп бір қалыпқа келтірдім. Метал фрезермен өңделгеннен кейін үңгілеу жұмысына жіберіледі. Яғни тежегіш бөлшектері үңгі арқылы өңделеді. Қажетті көлемге қол жеткізу үшін бұрғылау жұмыстары орындалады. Бұл шаруаны атқару үшін міндетті түрде білдікте жұмыс істей білу керек. Және металды жақсы көре білу қажет. Маған білдікте жұмыс істеген ұнайды. Біздің ұжым өте ұйымшыл. Мен бұл жерге жұмысқа орналасқан уақыттан бастап, ұжымның мықты екендігін байқадым. Біреулер кетеді, біреулер керісінше келеді. Бірақ ұжым әрдайым ұйымшыл қалпында жұмыс істеп жүр. Бастысы ұжым жақсы болып, жұмысың көңілінен шықса, барлығы ойдағыдай болады. Мен жұмысқа деген ниеттері жоқ адамдарды білемін. Менің ойымша бұл кері тартушылық. Адам еңбектенсе ғана адамдық қалпын сақтайды. Менің ойымша әрбір адам еңбектенуі міндет. Ешқашан ешкімнің бойына мініп алуға болмайды. Әрдайым табысты адам өзі таба білгені жөн. Біреуге сеніп, қол соза беруге болмайды. Шамасы жететін жұмысты үйреніп, тек биікке ұмтылу керек. Әрбір мамандық бұл өзіндік әлем. Біздің түсірілім топ әрқайсының өз тарихын көрсетеді. Күн сайын, жыл сайын, ал еңбегілі қалай бой көтеріп келеді.